Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына 30 жыл. Атаулы датаға орай Шавкат Мирзиёев бүгін Қасым Жомарт Тоқаевтың атына құттықтау жеделхатын жіберді. Бүгінде көршілік қарым-қатынас стратегиялық серіктестік қарқынды дамып келеді. Арадағы ашық диалог өзара ынтымақтастық нығайта түсеріне сенімдімін деп жазды. Ал осы аптада Қазақстанда өтіп жатқан Өзбекстанның мәдени күндері тарихы байланысты жаңа деңгейге көтеретініне сенім білдірді.